Барлықтарына сәлем. Бүгін біз сендермен reading literacy өтеміз, себебі алдыңғы видео бізде 100 лайк жинады. Осы видео 100 лайк жинағаннан кейін, ешқандай уәде бермей қойын, сендерге бір сюрприз дайындадым. Лайктарсыз ақ істейін, комментарийсіз ақ істейін. Қазір біз сендермен, мен білмеймін, 2019 жылыма келген ағылшынша ОБТ-ның нұсқасы, ағылшынша оқу сауаттылығы. Ағылшынша оқу сауаттылығы бұл тура біздің контекст. Мына жақта 4 мәтін, қазір 4 контекст сұрақты қарастыратын боламыз. Барған сайын қиындайды, тура оқу сауаттылығы. Literacy дегеніміз сауаттылық. Айтқым келген нәрсе, 2021 жылы ОБТ тапсыратын түлектерге, сендерге сәттілік тілеймін. Сендер жаттаған елтану, сендер жаттаған идиома, сендер жаттаған мақал-мәтелдер сендерге келсін. Сендер жаттаған антоним, синонимдар сендерге келсін. Осындай сәттілік тілегім келіп жатыр, өйткені шынымен ол сәттілікке байланысты. Жақсы балл алатындарына үміттенемін. Мен оқушыларыма бөлек сәлем. Осы жылы ОБТ өткеннен кейін результаттарын инстаграмда айтатын болам. Тағы да не айтатын нәрсе не бар. И 20 сәуір күні нейро ағылшын басталады. Бір айда бүкіл ОБТ-ға қатысты тақырыптарды өтіп шығамыз. Бір ай болады. Және ішінде контекст курс сыйлыққа болады бізде. Кеттік. Бірінші біз сұрақ оқимыз. What is adventure tourism associated with? Іздейміз мына сөздерді. Adventure tourism associated. Кеттік. Бірінші, ұмыт кеттім айту. Мына видеоның астында осы нұсқаға сілтеме тұр. Өз беттеріңмен жасап алыңдар. Бірінші өз беттеріңмен жасап алыңдар. Сосын осы видеоны қараңдар. Тексеру ретінде. Сол кезде бәрі чеки-пуки болады. Міне. Associated with low or high levels of physical activity. Міне, low or high levels of physical activity. Міне, и жауабы дұрыс. Келесі. What is adventure tourism? Adventure tourism дегеніміз не? Іздейміз. Міне, adventure tourism is an outdoor activity that generally takes place in an unusual, remote or wilderness area. Міне, осылай, сондықтан жауабы міне D болады. Activity in an unusual area. D жауабы дұрыс. Бұл бізде бірінші мәтін болды. Екінші мәтін World Wildlife Fund. Сұрағын оқимыз. What is the aim of World Wildlife Fund? Aim дегенді іздейміз. Aim деген жоқ мына жақта. Aims are threefold: to protect natural areas, wild population, minimize pollution, and to promote efficient, sustainable use of natural resources. Domestic animals емес, jewelry емес, адамдарды қолдамайды, қолдан жасаған ресурстарды қорғамайды. Бұл әлемдік wildlife, жабайы өмір фонды. Әлемдік жабайы өмірді қорғайды олар. Мына жақта жауабы жоқ, көріп тұрсыңдар, it aims-тен кейін жауабы жоқ. Негіз логично C жауабы, бірақ мен сендерге дәлелдеймін C екендігі. Aim дегеннің синонимін іздейміз. Ол бізде dedicated арналады, өз-өзін арнайды. Мақсат және өз-өзін арнайды. To the protection of rare and endangered species of wild animals. The protection of rare and endangered species of wild animals. Міне C жауабы бізде дұрыс. Логично ойланайық. Логично ойлансаңдар, тіпті мына цыны мәтінен таба алмасаңдар, логично ойлансаңдар, барлығы түсінікті. Міне, protect wild populations. Міне тұр. Wild populations синонимі, міне бізде wild animals. Көрдіңдер, я? Мына жақта natural resource, мына жақта artificial resource. Natural және artificial бір-біріне қарама-қайшы сөздер. Natural дегеніміз табиғи, artificial дегеніміз қолдан жасалған, адам жасаған дегенді білдіреді. Екеуі бір-біріне қарама-қарсы. Келесі сұрақ. How many members are there in WWF? How many members? Сан, миллион болу керек. Осы миллионды іздейміз мәтінен. Міне бізде of nearly 5 million members worldwide. Жауап 5 болды.
Nearly 5 million. B жауабы дұрыс. How does WWF view the planet? View the planet дегенді іздейміз. Views the planet as a single complex web of relationships between species, the environment, and human institutions such as government and global markets. Не бізде осылай болады. Міне, as a single complex web of relationships between the environment and human institutions. C жауабы бізде дұрыс. What is the mission of WWF? Mission. Миссиясын іздейміз. Миссиясы қай жақта? Міне, mission is to conserve the nature. Conserve the nature. И жауап бізде И, conserve the nature. Шын мәнінде контекст жалпы ең жеңіл. Балл алатын сұрақ ағылшында. Яғни балл алатын сұрақ контекст. Жеп жеңіл. Бір сұрақ күрделі болады, жаңағыдай синоним табу, қалған бәрі жеп жеңіл. What country set up the Advanced Research Projects Agency? Қандай мемлекет ұйымдастырды, қондырды, жасады мынаны? Қандай мемлекет? Americans set up ARPA, Advanced Research Projects Agency. То есть Americans. Бізде бізде C болады, Америка. Америка деген ел жоқ. Қалай жазады олар? Жүрім ауыр кетті. When did the Americans change the name ARPANET into the name Internet? Қашан ауыстырылды ARPANET интернетке? Қай жылы? Бізде 3 жыл бар. Міне 74 бар, 80 бар, 91 бар, 50-ші жылдар бар. 50-ші жауаптарда жоқ. 74, 80 немесе 91. Осы 3 сөйлемде жауап. They changed its name to the Internetwork or Internet. Я міне 74-ші жылы олар ARPANET-тің атын ауыстырды интернетке. Болды. 74 жауабы. Жауабы A. Жауабы A болады. Келесі. Who wrote a computer program? Кім жазды компьютер программасын? Кім жазды? Қазір интернеттің атасын көрсетеміз. The scientist's name was Tim Berners-Lee. Осы адам интернет жасаған адам. Tim Berners-Lee. Атын жаттап алсаңдар болады. Біздің осылай отқанымызға, сендердің TikTok қарай отқандарына, дораманы қарай алатындарына, негізгі ең үлкен жасаған адам ол осы Tim Berners-Lee. Біз бәріміз сол адамға қарызбыз өмір соңына дейін. Келесі. How many websites are there now? Қанша веб-сайт бар дейді. Today there are more than 227 million websites. C жауабы дұрыс. What computer language did Enquire contain? Қандай компьютер тілін Enquire өз-өзінде ұстайды? Enquire'ды табайық. Міне hypertext жауабы көрініп тұр. Міне hypertext. Міне Enquire. Only scientists at CERN could use a program which contain it, a new computer language, language, call it hypertext. Hypertext жауабы. Hypertext. B. How was his software called? Қалай оның программасы аталды? Enquire. Қазір көрсетейінші неге жауабын. Міне Tim Berners-Lee and his software was called Enquire. Так, келесі мәтінге. Все, біздің соңғы мәтініміз бүгінге. Public and private schools in Great Britain. What is the annual average fee for most schools? Міне бізде жауап тұр. The average fee is around 5,000 euros annually for most schools. A жауабы дұрыс. What examination, қандай емтихан, do people usually need to pass in order to study in such schools? Қандай емтиханнан өту керек? Емтихан атын табуымыз керек біз.
Міне. Nowadays, many public schools are highly academically selective and people usually need to pass. Need to pass. Тура сұрақтағы сөздер байқаныш. Need to pass. Жаңа тура сұрақтағы сөздерді мәтінен іздеу керек. The common entrance examination. Міне. Common entrance examination. C жауабы дұрыс. C жауабы дұрыс. Many private schools in Ireland are double S. Private schools, Ireland. Осыны іздеуіміз керек. IELTS-тан кейін мына фигня екен. Private schools, Ireland. England, Wales, Scotland, independent. Міне, in Northern Ireland, a private school receives no state support. It is not subject to state control in relation to curriculum. Irish private schools must still work towards the junior certificate and the living certificate. Many private schools in Northern Ireland are also double as boarding schools. Жауабы boarding schools. As boarding schools. C жауабы. What schools in England, Wales and Scotland are generally called independent schools? Қандай мектептер independent schools деп аталады? England'дарда. Міне, independent schools таптық. Private schools. Жауабы private schools. Private schools тен independent schools. Жауабы private schools. Ди жауабы. Мұны қыз айырыпты. When do children in Scottish state schools typically start primary school or attend a junior school? Қашан балалар шотландиялық мемлекеттік мектепте бастайды бастауыш сыныптарды, немесе кіші бастауыш сыныптарға барады. Неше жасында? Так, Шотландия. Міне, Шотландия. Children in Scottish state schools, налар немене? Typically start primary. Сөзбе сөз жазды ғой, құдай ма? Or junior school, құдай сөзбе сөз жазды. 4.5, 5.5. 4.5 да барады. At the age between 4.5 and 5.5. B жауабы. What schools in Northern Ireland don't receive any state support? Don't receive. Мемлекеттен пайда алмайды. Міне, in Northern Ireland, a private school receives no state support. Сөзбе сөз. Жауап private school. Private school. И қалай ақша сұрайтын, fee charging, ақша сұрайтын тәуелсіз орта мектептер, орта сыныптар аталады Англияда, Уэльста және Солтүстік Ирландияда. Ақша сұрайтын мектептердің атауы. Wow. Many independent schools are single sex. Көптеген тәуелсіз мемлекеттер бір жынысты. Тек қана ұлдар немесе тек қана қыздар. Мынау супер. Так. Қайсысы ақша сұрайды? Міне тұр екен ғой. Refers to fee charging independent secondary schools. Public school. Жауап public school. Shumбаси табылды. Позорым шығайын деп қалды ғой. Опа, мына қыз қателесті ма, мен қателестім ба?
fee charging independent secondary schools. Fee charging independent secondary schools. Міне, қарақ. Fee charging independent secondary school. Міне жауабы public school. Public school. Опа, мына қыз қателесіпті. Public schools болады. Жауабы дұрыс. How many meanings does the term public school? Кешіріңіз. How many meanings does the term public school have in Scotland? Public school'ның қанша мағынасы бар Шотландияда? Так, Шотландия, public school. Міне, public school. Так, Шотландияда. Міне, Шотландия. Public school may have two meanings. Міне, two meanings. Жауабы two meanings. Дұрыс тапты. Жауабы дұрыс. Жауабы дұрыс. Осындай бізде контекст талдау болды. Reading literacy test is completed. Оқу сауаттылығы тесті бітті. Аяқталды, тәмамданды. Мына жақта косинус, синустар кетті. Міне осылай видео ұнаса лайк, комментарий күтем. Және алдағы уақытта кездескенше. Мен контент іздеймін әлі. Менде істейтін нәрселер бар. Бір-екі нұсқалар талдағым келіп жатыр. Сендерге қызықты нұсқалар. Сау болыңдар. Қазір просто курс үй жұмысы деген уақыт болмай кетті.